Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. 24 кезе телеарнасында сұхбат бағдарламасы. Өздеріңізбен бірге мен Бақтияр Хамид. Хабарымыздың бүгінгі санында әдеттегідей саясат немесе экономика жайында емес, аса көп айтыла бермейтін сатира тақырыбында әңгіме өрбіткелі отырмыз. Баршаларыңызға белгілі, 1 сәуір халықаралық күлкі күні де таяп қалды. Осы орайда күле білуді өмір деп түсінетін қазақтың бүгінгі сатирасы қандай деңгейде? Баяғының астарлы әзілі мен қағытпа қалжыңы қайда? Және бүгінгі қазақ сатирасына жұрттың көңілі неге толмайды? Осы және өзге де сұрақтарды студиямыздың бүгінгі қонағы, қазақ сатирасының классигі, жазушы, Қазақстан Республикасы Президенті сыйлығының иегері Көпен Әмірбекке қоямыз. Олай болса, Көпен аға, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Қадірменді телекөрермен қауым, хабарымыздың бүгінгі тақырыбына қатысты қояр сауалдарыңыз болса, экрандарыңызда көрсетілген сілтемелер арқылы біздің ғаламтордағы мекенжайға жолдай аласыздар. Енді Көпен аға, жалпы осы сіз мына қазіргі қазақ сатирасына көңіліңіз тола ма? Осыдан бастайықшы әңгімені. Оны пышақ кескендей кесіп үзіп тастауға болмайды бірден. Я бар, я жоқ деп. Оның толатын жері бізде мынау құлшыныс жақсы. Ұмтылыс бар дейсіз ғой. Ықылас жақсы. Бұрын мысалы, көп нәрсені айтқызбайтын цензура деген қызыл көз пәле береді. Ал қазір ондай жоқ. Ол кезде жұрттың барлығы баяғы кеңес үкіметі кезінде ойбай, мынаны айтуға болмайды деп соның өзін ізденіп астармен айтуға, бейнелеп беруге, кәдімгі мақтамен бауыздауға шеберліктерін шыңдай түсетін. Ал қазір осы не болса соны айта беруге болады ғой деді де, былайша айтқанда бетімнен кетіп қалды өзім ойлаймын. Осының өзінен мына біздің сықақшылар жаңа қауымы абдырап қалған сияқты. Жоқ, абдырағанда айтайық, ол кезде қазіргі мынау сатира бұрын баспасөз бетінде кітап болып шығып жататын болса, қазір сатираның бір сахнаға шығып кетті. Соны біз сатира деп есептейміз. Бұрын жақында ғана осы 35 жылдығын тойлаған тамаша ойынсақ отауы алғашқы сахналық сатираның негізін салса, ал одан бері қаншама 18 әділ сықақ жекеменшік театры бар екен. Бұл былайша айтқанда сатираның молайып көбеюі деген бір сан бар, бірақ сапа бар ма? Әңгіме осында ғой. Ал сапа неліктен болмай тұр сол? Бізде сапа болмайтын себебі сықақшыларымызбен осы әзілдік жарыстарымыздың арасында ешқандай байланыс жоқ. Біздің кез келген әншіміз де әзілдік жарыстарымыз де солар өзінің белі көтерілмейтін шоқпарды көтеріп, содан шойырылып жатқан жағдайы бар. Неге? Олар о баста жаратылғанда ол әзілдікке жарытып жаралды ғой. А ол біз өзіміз хақшымыз, біз өзіміз жазамыз, өзіміз ойлап табамыз дейді. Сөйтеді де оның түбіне жете алмай, мән мағынасын аша алмай, сол баяғы той домалақтағы жеңіл желпі былайша айтқанда итер қылжың дейді ғой. Көр жүр, көдей сөйдей, бұқи тіғелерменен жұртты күлдіреміз дейді. Сөйтіп өздері күлкі қалып жатады. Енді сол... Маман жоқ қой. Мамандарымыз айтып жатады мәселен. Бар кінәні авторларға артып жатады. Жазатын автор жоқ дейді. Ал енді жазатын авторды айтайын. Шынында да біз сол кездерде жазатын авторлар кімдер еді? Бәрі дүниеден озып кетті. Осы қартайған кезінің өзінде Асқар Тоқмағанбет, Шона Смаханұлы, Османхан Әубәкіров, бір-екі дүниеден озған Сейіткен Жақметов, осы тіпті Марат Сахатов деген мықты маманы болды осының, ең бір шебері маманы. Ал мынандай мысалы, сықақшылардың жазғанын газеттен оқып күлгенмен оны сахнаға сайратып шығара алмайсың, өйткені ол келмейді. Ал сахналық қойылымдарды қағаз бетіне түсірсең, оны оқырмандар күлмейді оған. Мен осы жерден біз алдырап қалдық. Екеуі екі бөлек дүние ғой енді. Екеуі екі бөлек дүние. Бейімбет Майлиннің мысалы бір жайғана неке қияр деген комедиясы бар, скетч, бірақтілік кішкентай. Сол өсімге шейін құным жойған жоқ. Кешегі дүниеден озған Құдайберген Сұлтанбаевтар сонымен шығып, сол Құдайберген Сұлтанбаев дәрежесіне жетті. Өйткені Бейімбет Майлиннің ол жазғанын оқысаң, ешқандай езу тартпайды. Ал оны сахнаға келгенде іс-әрекет қимылмен өзінің бүкіл болмысыменен жұрттың езуін екі құлағының сыртына шығарып жіберетіндей дәрежеге келді. Біз осы жерді ажырата алмай жатырмыз сықақшылар.
өзі білет, тұрат, оқиды, күлкілі, асақынаға шыққанда ол жоқ, жойылып кетеді. Осын жымдастыра алмай жатырмыз ғой. Демек, маманды жоқ, авторы да тапшы болып тұр ғой, бізде. Бізде әне бір жылдар былай болған жоқ па, мынау зоотехниктерді агроном қылып, агрономдарды мектепке директор қылып, сөйтіп сапырылысқан заман болған жоқ па? Болды. Ал енді агроном ол тарихты қалай сақтап береді, ол тек қана өсімдіктердің тарихын, оның өнімін жақсы біледі. Сондай сияқты нәрсе біздің сатираға келді. Қазір одан арылып келе жатыр. Түсінікті. Көпен аға, Қуат есімді көрерменіміз сауал жолдапты, оқиық. Кеш жарық, қазір қазақ сатирасы дегенде әйел киімін киген атпалдай жігіттерді ғана елестете аламын. Солай көрінетте тұрады. Қазақ сатирасын сіз қалай сипаттар едіңіз? Жауабыңыз үшін рахмет деп алғысым жеткізді. Ол енді бұл біздің немізге маңдайымызға біткен бір сор. Ер азаматтың кәдімгі әйел кейпінде болып, көйлек киіп, туфли киіп, шашына кәдімгі бүгінгі заманға сай шошайтып, сонымен біздің олардың бейнелеп жүрген әйелдердің барлығы көп кетті. Ұрысқақ. Қазақта одан басқа әйел жоқ сияқты. Қазақтың әйелдерінің барлығы осы сұмдық шекесі тырысып, несі бүрісіп, осы ол ондай емес қой, құдай ау, біздің қарагөз қыздарымыздың қандай жібектей мінезі. Ол ән бар ғой, тіпті қазақтың келіндері деген. Сол біздің қазақтың ал енді ішіндегі бірдекілі. Бірақ соның өзінде де біз мына Европа жаланып батысқа қарай кетіп бара жатқан кейбір енді шыға бастаған нәрсені сынағанда дәл әйел қалпыменен еркектердің шығуын мен өзім ешқашан құптаған емеспін. Құптамаймын да. Аркадий Райкиндер мысалы. Бір өзі бір театр. Бір өзі бір театр. Құдай ау, ол кемпірді де сынады, әйелді де сынады, сонда не істейді? Басына орамал тағасылатты болды. Әңгіме оның бейнесін беруде емес, оның ар жағындағы қазып, оның түбінен қазып қопарып, әңгіме мағынада ғой. Мағына ғой. Оларда не мағына жоқ, не мазмұн жоқ. Ана сырт неменен кәдімгі әйел болғанда да бір кәдімгі сайтан мінез бір әдіге сарнап тұрған бір сапалақты әкеліп, соны біз жұрты күлкіге бөлейміз дейді. Жоқ, ол күлкіге емес, өздері күлкіге ұшырай жүр. Сейіткен жақпыдың жақсы сөзі бар. Күле білу өмір, күлдіре білу өнер, күлкі болу өлім дейді. Міне осы. Ал енді осыдан арылатын уақыт жетті емес пе? Енді сол сүрлеу салынып кетті жарайды. Енді шығу керек қой содан. Біз енді бұл былайша айтқанда қоршаудан қалған едік, қазір қоршаудан шығып жатырмыз. Мұны түсінді, өйткені жұрттың қабылдамайтынын, ешқашан да оны ду қол сапалақтамайтынын біздің әзілкеш әртістеріміз түсінді де. Бірақ әлде де бар. Бұрын бір әйел болып ойнап қалған әртістеріміз сол кейпімен халыққа танылды да, жұрт қол соқса, о, мен керемет екенмін, жұлдыз болдым дейді де, соны шыға алмай жатыр. Ол арай дамымай қалды ғой, былайша айтқанда. Дамымай қалды. Енді өзіңіз жаңа айтып өттіңіз, тамаша биыл 35 жыл болды деп, қазақ әзілінің қара шаңырағы. Сол театрдың тоқырап қалу себебі осы атап өткен мәселелерге байланысты болып отыр ма? Жоқ, ондай емес қой. Мысалы, айтай Қайрат командасы, иә, кезінде жоғары лигада жүрді. Ал енді қазір Қайратты ешкім, сол кезде Алматыдағы стадионға 30 мың орындыққа 40 мың адам көрермен сыймай тұратын, иә. Ал енді тамаша десе, осы жұрт ішкен алдында асын тамағын тастап, сауып отырған сиырын тастап, телевизордың алдында үңіліп, немесе үш мың адамды Рысқұл сарайына ешқандай орын жоқ отыратын. Неге? Ол кезде мынау мықтылығы, мықты кәсіби деңгейі өте биік. Құдайберген Сұлтанбаев, Тұңғышбай Жаманқұлов, Тоқсын Құлыбек, Мейірман Нұрекеев, Уайс Сұлтанғазин секілді. Мына біздің Лидия Кәденова, сайыпқыран, олар өйткені бүкіл махаббатыменен барлық жантайымен ойнады ғой, ойнады. Сосын сол кезде мынау Марат Сақатов секілді керемет шеберлер, Сейіткен Жақметов, Османхан Әубәкіров, Берқайыр Аманшин секілді кәдімгі мықты сатираның сармайын кәдімгі тортасын айырып берілетіндей шеберлер жазды. Оның ішінде мына Шөмішбай Сарыев ақын ғой, иә, мыңға жуық әннің өлеңін жазған. Ол тамаша дегенде ол да ішкен асын жерге қойып,
10 жыл бойы Марқұм Батырхан Дәрімбетов екеуі автор болып кетті дейсіз. Автор болып кетті. Ал енді тамашаның мықтылығы ол марқұм Лұқпан Есенов режиссердің арқасында болды. Бүкіл жұмысты қойды. Ал енді сосын бәрін ұйымдастырып жүрген тамашаның ең алғашқы редакторы Қойшылық Жылқышы ақын. Үлкен еңбек етті. Ал енді дәл осындай кезде сондай биіктікте мен ататылған дәрежедегі де сценаристер жоқ. Сондай бір керемет дүлдүл мен бұлбұл жаңағыдай әзілкеш әртістер деңгейіне жететіндей жоқ. Жағызынан Асылбек Боранбаев жетекшілерді болды. Қазір жетекшісі. Сосын Лұқпан Есеновтің қызы Әлия жалпы басқарады. Сонда жағыз кімді кім ғана қалды демесініп, бұрынғының көзі. Ол бейбақ досым менің құрдасым шалдың үрінен арасамай қалды, дейкен жасына соған келді ғой. Сонда қадыр жоқ, қадыр болмағасын қадыр болмайды ғой. Бірақ осыны өлтірмей, алып келе жатып оны. Бірақ соған рахмет айту керек, өйткені ол сонша биік деңгейге жетпесе де, бұрынғы деңгейінен біздің нелер, мысалы Бауыржан Шолар басып озды бір кезде. Одан келіп теріс қақпай шықты. Одан келіп Шаншар шықты Шымкенттен. Енді мінекей базары жоқ, ол қазір әзіл әлемі деп кетіп жатыр. Сол сияқты бұл бәйге сияқты бірінен кейін бірінен құйрық түсіп келе жатады да, 16 айналымға жете алмай, бірінші екінші айналымнан шығып қалады. Орта жолда қалып қалады, болдырып қалады. Сол сияқты өнерде бұл атжарыс секілді үлкен бәйге ғой.